Мерекеге орай еліміздің әр өңірінде мәдени шаралар жалғасуда. Қазір бізбен байланысты әріптесім Мақсат Жақсыбайұлы аймақтардағы мереке барысын айтып бермекші. Мақсат? Ерғанат, 30 жылда 30 белесті бағындырған қазақ елі өз тәуелсіздігінің мерейтойын тойлауға ерте бастан дайындады. Егемен еліміздің айтулы да айшықты мерекесіне жұртшылық жыл бастан ерекше маңыз берді. Ал алаш үшін ақтүйенің қарны жарылған бұл күн Қазақстанның түкпір-түкпірінде тойланып жатыр. Мән маңызға толы 30 жылдық мерейтойдың қадір қасиетін отаным деп жүрегі тулап соққан әрбір қазақстандық жақсы біледі. Мемлекетіміздің меншікті мерекесінде тұғырлы тәуелсіздігіміздің тойын шымкенттіктер белсене өткерді. Концертте мерекені атап өтуге асыққан жұрт егемендігіміздің 30 жылдығы және желтоқсан оқиғасының 35 жылдығына орай халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков ескерткішінің алдына жиналып тағзым етті. Батырдың әруағына құран бағыштап, тақтасына гүл қойды. Бұл тәуелсіздік бабалар ханыменен сан ғасырлар бойы бабалар армандаған осы тәуелсіздік бүгінгі күні біздің көруімізге бұйырып жатыр. Тәуелсіздік мерекесі кешегі желтоқсан оқиғасына қатысқан барлық жастарымыздың, оның ар жағындағы батыр бабаларымыздың қасыққаны асыл армандары. Сондықтан бұл тәуелсіздік әрдайым бізге қымбат. Осы тәуелсіздікті көргенімізге қуаныштымыз. Мерекелік көңіл күй саябақтарда да байқалады. Қоғамдық істерге білек сыбанып, белсене кіріскен әр саланың мамандары мемлекеттік марапаттарға ие болды. Елімнің бақытын тербеткен тәуелсіздік атты шарада үздік деп танылған үкіметтік емес ұйымдармен мектеп, балабақша ұжымдары алғысқа бөленіп, концерттік бағдарлама тамашалады. Мерекелік бағдарлама Шымкенттегі Әл-Фараби алаңында да жалғасты. Тәуелсіздік теңдесі жетпес байлығым атты іс-шарада мәдени өнер мекемелердің концерті көпшілік назарына ұсынылды. Тәуелсіздік мерейтойына арналған шаралар таңнан кешке дейін республикамыздың барлық өңірлерінде ұйымдастырылып жатыр. Ерғанат,